Қайырлы күн, достар, сіздермен бірге Айгерім. Бүгін осындай раковинадан, құбырдан су кетпей қалған жағдайда не істеуге болады? Сол жайында сіздерге лайфхак көрсеткім келіп отыр. Өте керемет, тез-ақ суды кетіруге болады. Қараңыздар, осындай тап-таза болып шығатын болады. Алдымен мен каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, подписацияны басып, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Үнемі менде осылай ыдыс-аяқ жусам, осылай толып қалады. Себебі білмеймін, құбырдан кетпей қала ма сулар. Сол кезде мен осы әдісті міндетті түрде пайдаланып жіберем. Біразға шейін су ешқандай жиналмайтын болады. Сондықтан сіздерге де осы лайфхак пайдалы деп ойлаймын. Жасап көрсеңіздер болады. Ол үшін бізге керекті заттардың барлығы мен осында дайындап аламын. Азелит керек, және де сода, лимон қышқылы болса, үйде лимон қышқылын барлығын. Осы үш зат үйіңізде табылса, осы раковиналарыңызды тазалап алуға болады. Азелит жоқ болса, оның орнына уксус пайдалансаңыздар болады. Ол да керемет кетіреді. Мен бір басып жібердім. Қараңыздар, үнемі осылай басып, солай суды кетіріп, қиналып жүретімін. Қазір ешқандай да қиналмайым. Біріншіден суды кетіріп алып, сіздерге түсінікті болу үшін көрсетіп жатырмын. Ас содасы, үш үлкен ас қасық соданы салып аламыз. Одан кейін бір стакан осындай лимон қышқылын 2 ас қасықты толтырып қосасыздар. Үстіне қайнап тұрған суды құйып, жақсылап ергенше араластыратын боласыздар. Қараңыздар, осындай аппақ түске айналады. Оны жақсылап араластырып қойып қоясыздар. Ең алдымен сосын осындай азелит керек. Азелиттің крышкасын ашып дайындап қоясыздар. Бірінші суымызды, қараңыздар, ағызып аламыз. Қараңыздар, осы жерде су деген жиналып бастады. Содан кейін содамызды бірінші салып жібереміз. Оның үстінен азелитті қосамыз. Азелитті қосамыз. Көз мөлшерінше қоса беріңіздер. Екі үлкен ас қасық қоссаңыздар жеткілікті. Содан кейін барып осы лимон қосылған суды қосасыздар. Қараңыздар, осында аппақ көпіршікке айналып ішіндегі бүкіл мусорларды алып шығады. Ешқандайына көпіршіктен қорықпасаңыздар болады. Себебі масса жақсы әсер етіп жатыр деген сөз. Ең соңында соңғысын қосып жібереміз де. Енді бір шара жаңада қайнап тұрған суды осы раковинаға құясыздар. Қараңыздар, тез ақ кетіп жатыр, бағана жиналып қалған болатын судың барлығы. Дәл осындай болып, судың барлығы кетіп, ешқандай жиналмайды. Қараңыздар, тағы да суды ағызып, сіздерге көрсетіп жатырмын. Тез кетіп жатыр, осындай ішіндегі артық мусорлардың барлығын сыртқа шығарады, тазалап алсаңыздар болады. Осы лайфхак сіздерге ұнады деген үміттемін. Пайдаларыңызға жаратыңыздар дегім келеді. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, подписацияны басып, қоңырау шалғанды басып қойыңыздар. Пікірлеріңізді де қалдыра кетіңіздер. Видеоның соңына шейін көргендеріңіз үшін рахмет.